Кешакшыбасын эфирде Карашешеркеш өкмөт телерадио компаниядын ногай бөлүгү беремиз соң хабарлар. Карашешеркеш республикадын элчилери Москвада Элкезуу деген форумда ортакчылык эттилер. Сартамбыз айынын 27-сінде Ногай районынын Икон халк аулында Сабан той байрамы озяк. Ногай драма театрынын артистлери Шолпан деп аталган эртегиди фильм кебинде яздырдылар. Карашешеркеш республикадын элчилери туризм эм курорт министринин башчылауымен Москва каласында узган Элкезуу деген форумда ортакчылык эттилер. Форумнун калабында 30га жуук амалламалар уйгунланды. Толусунча алдыдагы репортажда. Мында Москва каласынын жашоочулары эм келген конаклар Карашешеркеш республикадын бай маданияты менен тарыхы менен таанышылар. Элкезуу деген туристтик форумнун калабында улар көплөгөн майданларды окуладылар. Ерли мен туризмдин кулукчуларынын белгилеүнчө юртумузга туристтердин санын өстүрүү боюнча карарлар алынган, келишүүлөр түзүлгөн. Вместе с этим также прошла презентация туристического потенциала Карачаево-Черкесской республики, где мы презентовали... Форумда біз елғанларды республикамыздың туристлік тармағының түрлі юнелюслерімен таныстырдық. Но у нас и активно развивается научно-познавательный туризм, исторический туризм, экотуризм, событийный туризм. Это все мы презентовали в рамках данного форума. Пригласили всех жителей Москвы, гостей Москвы и участников форума посетить Карачаево-Черкесскую республику, достигли некоторых договоренностей с участниками туристической индустрии, с организатором. Карашешеркеш республикадын бай маданиятынын бир кесеги менен айкасуу бизге айлык кызыклуу болбузду. Амал тауып, юртуңузду йокламага ой этемиз, дедилер форумнун конаклары. Очень любим ездить в Архыз, ездим несколько раз в год. Зимой мы катаем на склонах. Біз Архызға барма бек сүйеміз, але елда бірнеше кере йоқлаймыз. Адемлеріңіз бек таң, табиятыңыз ярасы. И сама обстановка, и езди покушать, езди повеселиться, езди провести время очень весело. Ну и сам поселок, соответственно, тоже очень классный. Там, мне очень люди нравятся там, на самом деле, очень отзывчивые, добрые. Сонымен біргесіне ВДНХ-да бізім республикадың артистлерінен ән би үкіплерінен түзілінген икон эм яркын концерт программасы озды. Рабят Кукова, Алихан Липшоков, соңгу хабарлар Москва каласынан. Лермонтов Черкесск деп аталган федералдык жолдун 7 чакырым кесегинде кауфлуу казалар ийи болодулар. Сонун үчүн Кавказ жол башчылыгы полиция кулукчулары менен бирге кауфсуздукту сакламага амаллар изилдестирилер. Хабарлайды Фарида Сидахметова. Бірнеше жыл артта Черкесск қаланың шоссена орамында жол казалар ийи болатан эдилер. Ама Лермонтов Черкесск жол кесегине капиталдык ремонт этилгенден соң казалардын саны таада бек өстү. До проведения капитального ремонта автодороги Лермонтов-Черкесска, а именно... 2019 жылда бу жолда капиталдык ремонт этилгенден алдын мында 7 ДТП болган. 7 адам казага ушаган. Сөлү болса, ремонт кутулганан соң жылдын басынан алып 10 ДТП болган, 5 адам дүйнөдөн тайган, 15 адам яраланган. Карашешеркеш республикадын өкмөт автоинспекторлары жолда болатан казалар менен тынышсызданып мында ийин озгардылар. Кеңесуге ерли Минпромторгтун им Кавказ жол башчылыгынын элчилери де чакырылган эдилер. Жол үстүндө олар булатан затларды өз көздөрү менен көрдүлөр, им маселеди чечүүдүн амалдарын караштырдылар. Бир жерде эңилер бек көп. Мында асфальт төсөмөө керек. Им жүргөн транспортко бираз аста айдамаа керек. Кеңесу комиссия төгөрөктө орунлашкан предприятиялардын кулкуларын да тергеди. Эгер биздин автомобилистлер жол жүрүүдүн жолкуларын бузатан болсалар, оларды тыюу керек. Фарида Сидахметова, Артур Мыцы, Али Бостанов, соңгу хабарлар. Быйыл язда Дагестандын Ногай районунун кишкей окуучулары Москвада озган «Бизим тарих» деп аталган Саулай Россиялык
конкурста ең ұшы болып қайттылар. Ноғай районның Терекілі мектеп ауылының кішкей оқушылары Зизебек Муратова, М. Аделина Курманбаева, класс етекшілері Гүлнара Сұлтахановна Хазбулатова мен бірге Москвада «Бізім тарих» деп аталған сауалай россиялық конкурста ең ұшы болып қайтқанлар. Бұл конкурсты Россиядың үкімет думасы ұйғынлаған. М. 6000 қатнасушылардың ішінде тек 600 оқушы финалға шыққан. Ем солардың ішінде 2 кішкей ноғай қызым бізім халықтың атын саулай қыралға айттырған. Конкурста қайтып қатнасқанлар ақында бізге олардың класс етекшілері өзі де ең ұшы болған Гүлнара Хазбулатова хабарлайды. Айтпа тиісілі бұ икон етіміз үшін Гүлнара Сұлтахановна бұйыл күзде озаяқ класс етекшілердің саулай россиялық форумына шақырылған. 14-ші күнінен алып, Құрал айының 9-ші күніне дейін «Бізім тарих» деп аталып, яслар проектлерінің «Саулай россиялық» конкурсы озды. Әлігі заманда бізім бәтірлік тарихымызды түрлендірмей сүйетанларда көп болды. Өсіп тұрған несіл өз елінің бәтірлерін білмеге керек деген ойман озғарлады бұл конкурс. Бұйылғы конкурстың бас темасы 1812 елдағы аталық соғысында орыс әскерлердің еңуіне 210 ел. Конкурсының финалы Москва қаласында Құрал айының 7-шісі күнлерінен алып 9-шысына дейін озды. Финалға 6000 проектлерден тек 600 ісілер сайланғанлар. Әрбір қатнасушы өз ісін қоршалаған. Ноғай районынан Терекілі мектеп ауылынан сурет номинациясы бойынша Аделина Курманбаева, Эмсултан Сүйіндіков барды. Эссе номинация бойынша Азиза Бекмуратова барды. Ол Аделина Курманбаева көрсетілген номинация бойынша 2-ші орынды алды. Азиза Бекмуратова өз номинациясында конкурстың еңушісі болып 1-ші дережеді алды. Еңушілерге электронный кітап ханасынан, Эмлео брендтан, солай оқ ұйғыншылаулардың балалар яратушылығы үшін барғылар тапшырылды. Эссе номинация бойынша конкурс қатнасушыларын жүрие азғасы музыкант, дирижер, ямағат әрекетшісі Сав Россиялық М-Халқлар ара конкурслардың лауреаты Алексей Пугачев тергеді. Ем олардың ісілеріне бек икон баға берді. Сөйлі болса рекламадың заманы ерек кетпеңіз. Ангстрем, ангстрем. Хочу перемен и новую мебель. Все в современном стиле. Капсульные коллекции мебели «Ангстрем» – это единый стиль в каждой комнате. «Ангстрем». Дом меняется, жизнь обновляется. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8-938-333-9200. Всероссийская государственная телерадиовещательная компания, правительство Ярославской области и государственная телерадиокомпания «Ярославия» представляют. Старинный и вечно молодой город на Волге, Ярославль, вновь собирает тех, кто гордится своей малой родиной, ее уникальными природными памятниками, местными традициями, богатой историей и талантливыми людьми. С 25 по 27 августа Ярославль примет финалистов 5-го Всероссийского фестиваля телевизионных программ, видеофильмов и роликов «Золотое кольцо России». 10 номинаций, победителей в которых выберет профессиональное жюри. Подробности на сайте вести-ярославль.ру. Государственная телерадиокомпания «Калуга» приглашает к участию в Тарусском фестивале телевизионных фильмов и программ «Берега», который пройдет с 28 по 30 сентября в Тарусе. Мероприятие проводится под патронатом ВГТРК, поддержки администрации Калужской области и администрации Тарусского района. Целью фестиваля является привлечение внимания к сохранению и развитию культурного наследия многонационального народа России, истории родного края, национальной культуры, семейных и этнических ценностей. Работы принимаются до 5 сентября. Подробная информация на сайте ГТРК-Калуга.ру.
Вас приветствует Пермь. На связи Севастополь. Южно-Сахалинск. С вами гостеприимный Нальчик. Архангельск. Калининград. Курган. Город-герой Смоленск. Астрахань. Ставропольский край. Пермь приглашает телерадиожурналистов, режиссеров, операторов, обозревателей газет и репортеров интернет-изданий принять участие в юбилейном 25-м Всероссийском патриотическом фестивале средств массовой информации «Щит России». Конкурс пройдет с 9 по 13 августа. Подробная информация на сайте www.щит-россии.ру. Голос Евразии прозвучит в Дагестане. С 25 по 28 августа 2022 года ГТРК «Дагестан» приглашает журналистов, этнографов, культурологов со всего континента принять участие во Всероссийском фестивале национального телерадиовещания «Голос Евразии». Программа мероприятий предусматривает конкурс телерадиопрограмм, мастер-классы, дискуссионные площадки и выездные экскурсии. Более подробную информацию можно найти на сайте компании gtrkdagestan.ru. От каждого выданного чека уплачиваются налоги. Требуя чек, ты способствуешь сокращению размеров теневой экономики и пополняешь бюджет своей страны. Требуя чек, ты проявляешь патриотизм. Твоя страна – это люди, которые в ней живут. Благодаря налогам в нашей школе сделали ремонты и оборудовали классы новейшими технологиями. Благодаря налогам я могу получать пособие по уходу за ребенком. У нас есть возможность развивать качество медицинских услуг. Своевременная уплата налогов обеспечивает стране безопасность, финансовую стабильность и развитие экономики, а значит, делает счастливыми ее граждан. Сары Тамбыз айының 27-сінде Ноғай районының Икон халқы ауылында ноғайлардың бұрыннан еткен байрамы Савантой өзеқ. Бұл байрам Қарашы Шеркеш автономиясының 100 жылдығына, Ноғай районының түзілуінің 15 жылдығына бағысланеқ. Ұлы байрамды ұйғынлау ақында біз Ноғай ел ФНК-дың етекшісі Сепердің ұлы Валерий Казаковпен хабарласамыз. Валерий Сепереч, қош келдіңіз біріншілей біздің студияға. Мен біліп, мына Сабантой деген ата-бабалардың қалған байрамымызды ноғайлар пек күсеп сақлайдылар, бетінде сөйле сағынған, неге десе көптен бері озғарылмайды өкінішке. Ені со байрам болады десе, мен естіп, әле мына Керуден, басқа қалалардан, қайыр деп оса да ноғай со байрамға етпеш алсатан. Бұйыл байрам не затыман белгіленейік, не затыман сейір сындырейік, ұйғынлау құлықлар қайлай өзады? Сау ол, шақырғаныңа. Зәлі тәйіні. Біз мені сөйлеуі әтітан байрамымыздың Савантойды, Савантой байрамды. Қырғыл артты, қырғыл артты, Еркен халқы ауылында басамыз Савантойды. Тек Озатаны Савантойлар Озатаны, Озатты, ил сайында Озатан Савантой. Ендігі бізде мына сөйлеуі Савантой, оңадай Савантой туғана біз Еркен халқы ауылдан. На Савантой кезбе Савантой. Кезбе Савантой дейтен мәнесіне дейін. Ол мен Алтын Орда заманларында, онысы Ноғайдың Ордасы заманында 1391 жылдардан алып, ол кезбе Савантой билікті айтылған регион мәне сөйле регионы. Қован билігінде, Қован Ордасында, сонда Әтлетан заманында, Қованда кезбе деп айтылған. Оны айтпай, бұны несінен біраз Орыс айтқанда, папроще айтқан заманда, бейіл Равазолында болса, келікті Тоқтамыста, оны келігінде Балтауында, оны келігінде Қарамзайда, оны келігінде Күміноғайда, недіп сөйтіп, кезбе үретамын. Ендігі біз науын әтік боламыз, Сенегайский Савантойда батанымыз, біз науын кезбе әтеміз, ендігісі регионлар мұн. Міне Карачаева Черкесский Республикада бейіл болса, міне бейіл, икон қалқты Сон мұна бейіл 27 августы икон қалтосы келікті 23 жылда олақ Дағыстанда. Оны келігінде Ставропольский крайда, оны келігінде Чечняда, оны келігінде Астраханда, онын сон Қырымда. Сөйтіп мұна 6 субъект, ноғайлар тұрата ерлерді, нау кезбе болып әттейді. Оны әтілеттен федерал национал культурный автономия. Бізде бір институт бар қыралымызда, закон бар, ол, значит,
экстерриториальное объединение деген, экстерриториальное бізді ноғайларды экстерриториальное объединетен, түрлі-түрлі биліклерді тұратан ноғайларды бірнеге жиылғанды. Мадың ма? Соны сөйіпті, кезбе сабантой деп, біздің үшін бірінші кере, бұны бұнда бас етірім. Не үшін бізді именно Қованда, Дағыстанда туы, қайдан білейм, Ставропольский крайды асырға. Не десен, биыл болады, 15 жыл болады Ноғай районында, 15 жыл, 100 жыл Карачаева Черкесияның құралғаны. Со 100 жылда да со, біздің со СССР құралатан ел, мына Карачаева Черкесия құралатан ел 1922 жылда. Со бізімді елшілеріміз барып, қол басқандар со СССР-ге кіреміз деп. Енді со 15-ші жылда да, 15 жыл артта болатан, мына болатан, бізім муниципальный Нагайский район деп аталған районымыз бар, мына 15 жыл болады. Сол себептен мына байрамды соға нетіп бағыслап ашы. Армылап, бағыстап, соны неткенімсе. Қайтып ұзады. Қайтып ұсынды. Анда, значит, правительство мені, Алла разы болсын, мені Темрезовке, Рашид Барысвейчке, мені 100 жылықтың мерекелеріне неді. Оны мұнда рас яқпыз, Алла айтса. Администрация бізім, Ноғай районы администрациясымен бірге, мені оргкомитет түзілген. Онда оргкомитетті ұйғылын айтанды, мұны сөйлі қапишті Мұрат Азаматович, ол, значит, председатель оргкомитеті. Ем бізде, мұны неде, Ноғай ел, Карачаево-Черкесск региональный неде, Ноғай ел, соны несі, онда да, мұны сөйлі исполняет обязанности, кім Джимакулов, кім Мухаммед Реджепович. Ол емді, мұны мен, как председатель Высшего Совета Федерации Центра культуры и обтанды Нагайцев России, оны уже біз өзіміздің программамызға кіргізгенбіз, ФНК-ға. Бізге на Сабантойды озғарма деп, ярдам етеді Федеральный агентство по делам национальности России. Бірінші кере мына субсидия, Сабантойға деп, конный переходқа деп, фестиваль, значит, этнографический фестиваль, значит, Дагестанда жағыл, ол октябрьде. Біз Ноғайларда Сабантой ол өз-өзін организоватыптан не. Соншы лотерейде шығарғамыз. Лотереймізді мына 27-сінде лотереяда ойнаған. Иконаны призында, икон призында, икон. Бас призіне ойнаған. Бас призі ме? Бас призі 150 мың деп оргкомитетті сөйтіп шештілер. Валерий Сапирович, сосы икон байрамымызға кімлер келейік, кімлер шақырылған, қайсы юртлардан ноғайлар қатынасек? Москвадан да неден сақлаймыз. Ондары сөйлі бізім коллегаларымыз, федерал национал культура автономияларды, оларды да шақырамыз. Оларды әрбірінде өзінің мероприятиясы бар. Мына күзде орда біз шақырады, бізді онаққа барамыз ба, бармаймыз ба. Но нелерден, региондардан, Астраханнан келіктер. Нелер, ноғайлар, Алла бұйыртса, иншалла. Астраханнан келіктер, өздерінің ярауларымен, өздерінің түрлі нелермен. Оның соң неден келіктер? Қырымнан келіктер. Қырымнан да театрдың адамлар келіктер, актерлар келіктер, ераулар келіктер, бейтлер, дирлайтанлар келіктер. Айдам, сақылаймыз, журналистер, сіз коллегаларыңыз, нелеріңіз келіктер. Оларды келіп, түрлі-түрлі нелерден. Оның соң Дагестанның келіктер, Чечниядан нелер. Соның яңын еқа шақыртулар, соның еқа мұны сөйлі шақыртулар ебереміз. Әлбетті, мұна дүйкон байрамларда расу, бір-бірімізбен танысу, айқасу, бек игізат. Аманда, мұны сіз айтқандай келекті де ойланып, мәселелерімізді де алдымызға салып, оларды шешпей, әрлемей керекпіз. Мен біліп, сіз төгірік столда ұйғынлама ауызғарас. Оның тематикасын не болайық? Сол сыпыраға, сол төгірік сыпыраны төгірігі жиыляқ бұлашы. Сол жиыляқ мәнесі де оның адай. Средство массовой информации. Мені сіз журналистлер, мені сіз айтатыр мені, қырымнан келікті, аняқтан неден келіктер деп. Средство массовой информации. Біріншілей, онысың тілмен қарша кетанлар. Учителер болсын, әлімдер болсын, нелер болсын, историктер болсын, олар. Соларын егер деймін, солардың мәселелерін шешілсе, со проблемы, ноғайлардың средство массовой информации қайды болады. Бізді сөйліп болған, мені болған средство массовой информацияларымызды, айтатаным, телевизиям, газетіміз, блогерлар, нелер, саулайды біркселер, олар біркселер. Олар қайсы тарапта, қайсы регионда ноғай яшайтан. Сонда тұратанлардың сізгін арқаңыз бен, ор бір өлерін тарих арқаңыз ма? Сон мәнеден. Оны
alabilirsiniz, çünkü konu alimlerimiz, nelerimiz, iş oldu, siz de arıyorsunuz, ne tersiz. Katlansarız. Katlansarız. Son değil mi, neyimiz var, son değil mi, iş oldu, etik neyimiz var. Sonra в рамках Сабантуя, son değil neyimiz var, programada. Bizde onun başka da, значит, atlarımın konuyu periход, bizim konuyu periход demeğimizde, o da со 15 yılға, со bizim 15 атлы. Наша орган эттик театрмын, оларга кийим, аши биздин милет кийимибизди театр баслыгымын, эсимин аттын үстүнө мүлгөн заманда арып отуруп, ярасык болуп барган эди 15 атлы, 15 жыл болгонсо, 15 атлы. Эми 100 жыл Карачаева Черкесия болгонсо, 15 атлы 100 километр атман кесип кемелектер. Соно дамемиз мына Саропольский крайга кирип, Краснодарский крайга кирип, эми мына биздин Карачаева Черкесияда соолардын ичинде сол маршрутта 100 километр жүрмөө керек да сол жасарымыз сол. Анан соңда сол күн Сабантойдун саат бир шүбүлөрдө мынакта ат чабыш болот. Ат чабыш болот, анда сол ойдо ар бир той Саман той болсун, я деменде кыз алган той болсун, кайдип куда той болсун, ар бир тойду бала тууган тойго атчап калмак болот. Сонун себебин сону ат чабышыбыз да ойнок. Сондой нелерибиз бар, китаптар сатып атан, нелер дүкөндөр чыгарып алалар, ногайша сатып атан китаптарды. Мында бир келсек адамдар китап издеп таппай, бөтөндө башка жактан келе турган. Кырымдан да өздөрүнүн нелерин акеликтер товарларын, алар да журналдарын, газеттерин, китапларына келиптер. Анан соң гана кырым папактары акебиз деп сатып этип болот. Сөйтип каттасуулар биринчиде сонун себепи биз мына басын басайбыз. Келикте Дагыстандын он адамдары болот. Ставропольский крайда он адамдары болот. Барганын барган сайын бир бирлери менен каттасып, бир бирлерин таанысып, халкыбыз дару болот. Эми мына Россия кралыбызда ичинен бегик со заманда. Бир бирлери менен аруу болот. Сол гармонизация межнациональных отношений, межрегиональных и экстерриториальное объединение ойдун деп сондой бир муратыбыз бар. Карашы Ширкеш Республикадын 100 жылдыгына багышлап Ногай өкмөт драма театрынын артистлери Шолпан деген эртеги боюнча фильм яздырадылар. Толук кабар Фарида Сидахметовадын сюжетинде. Туган тилди сактоо, аны жашоодо ар дайымда колдонуу керек деген ойман соңку жылдарда түрлүү проекттер жашоого эндирилдилер. Сөйтүп Ногай тилине бир нече мультфильмдер кошулдулар. Балаларды Ногай тилине үйрөтүүдүн колдонмалары чыккандар. Сөйлөп болсо, Ногай өкмөт драма театрынын артистлери эртегиди фильм кепте саладылар. Элбетте, толуу метраждуу фильмди азырлоо ал бек икон кулук, ама бүгүндө фильм балаларга да, ясы күнлөргө да кызыклуу болоягы сезиледи. Ногай өкмөт драма театрынын коллективи бул иске тебентели киристи. Айтыбызбы керек, осындай фильмдер республикабызда жашайтан баар халктардын тилдеринде да салынаяктар. Бек керек зат деп санайман. Неге десе, ЮНЕСКО-нун айткан хабарына көрө 30 жылдан дейді, кішкей халықтардың тілдері жок болот дейді. Соның ішінде Ногай халқының да тілі бар, Қарашайдың да, Черкештің де, Абазадың да. Менің ойымша орыстың да тілі, орыс тілі деп қайтып айтайын, сөйлеп біз орыс сөздер қарастыра болсақ, орыстар қайма английский сөздер қарастырадылар, білмеймін, сленгтер қарастырадылар. Тілдеріміз өле жатыр. Бек ару етесіз, бек ару құлықты жүргізесіз. Мынадай проектлер көп болса, балаларымыз телевизордун алдында отурып карап турсалар, тилди үйрөнөйлөр деп ойлонамын. Сондан себеп машала, сау болуңуз. Ногай эртегилери халктын байлыгы, алардын манеси бектерин, алар эң баштап балаларды тербиялоого каратылгандар. Мен бүгүн өшөтүрган Ясияукага жорайман. Биздин Ногай тилибизди үйрөнмөгө. Неге десең, биз ногайлар өзүбүздүн тилибизди билмесек, биз өзүбүздүн тарыхыбызды билмесек, на дүйнөдө ким экенибизди билмейбиз. Сондан себеп үйрөнүңүз ногайша, сөйлөңүз өзүңүздүн тилиңиз менен, окуңуз ногайша, кайдаруу произведениялары бар. Сондан себеп сизге жорайман, ойсо турган Ясияука тынчылык, ийгилик насип жорайман.
Сосындай фильмлер, мультфильмлер, спектакльлер, ие сансалар балалардың туған тілді білуге авасылығы бөтенді көтерлік. Фарида Сидахметова, Мадина Лайпанова, Олег Малхожев, соң хабарлар. Білдіру бөлігі өз беруін бітірді. Мен сізбен аман-ласаман алдыда күн әлі ақында қысқа білдіру. Яқшылықтан қалыңыз. Бүгін сары тамбыз айының 15-інде Қараша Черкес Республикада яйма шуақ күн. Черкес қаласында кеше ауа 21 градус болайық, күндіз 33-ке дейінде ісі болайық. Ноғай районында кеше ауа 20 градус, күндіз 34-ке дейін көтерлейік.